Сәлеметсіздер ме әріптестер, қалдарыңыз қалай? Барлықтарыңызға қайырлы кеш. Бүгін соңғы күн екен дейді Маржан апайымыз. Дұрыс айтасыздар, бүгін марафонымыздың соңғы күні, соңғы тақырып өтіп, яғни осымен де итак кинематика бөлімін бітетін боламыз. Физикада білесіздер әлі көптеген тақырыптар, бөлімдер бар. Біз соның тек қана бірінші бөлімін енді біттік. Кеш жарық барлықтарыңызға. Так, сәлеметсіздер ме? Дегенде әріптестер, осы жерде айта кетейін. Енді олимпиада білесіздер, бұл күрделі есептер шығарудан тұрады. Сол себептен де марафонда осында күрделі есепті шығаруға қиналып жатқандарыңыз нормальный нәрсе. Енді араларыңызда әртүрлі себеппен кейбіреулеріңіз декретте болдыңыздар, кейбіреулеріңіз может басқа жұмыс істедіңіздер, арасында может үзіліс болған шығар. Яғни сіздер мектеп программасын ұмытып қалсаңыздар, жалпы мектеп программасы дегенде сол ОБТ деңгейінде есептер шығаруда әлі қиналып жүрсеңіздер, сіздерге арналған бір курс бар, соны айтып кетейін. Өйткені бұл курсты не үшін айтып жатырмын, себебі енді менің стористерімді, телеграмды көріп жатқан шығарсыздар, мен телеграм каналға жібердім. Так, яғни білесіздер, жыл сайын категорияны көтеру үшін ұлттық біліктілік тестін тапсыруға болады. Енді мен енді өзім тәжірибемнен білемін, кейбір мұғалімдер осыдан қиналады, өте алмай жаңдай қатты өкінген кісілерді де көрдім. Сол себепті өткен жылы осында біліктілік тестіне енді өз тәжірибемен бөлісіп мұғалімдерге көмектесейін деген мақсатта осындай курс бастаған болатынмын. Енді бұл курсты бізде 300-ге жуық мұғалім өтті, көбісі алғыстарын айтып осы біліктілік тестінің квал тест деп айта берейік, квал тесттен сәтті өтіп жатыр. Енді мысалы кешенің өзінде бізде жаңағы тек қана мұғалімдер емес, сонымен қатар қазір 4-ші курс студенттер де қатысып, мысалы кеше жаңағы квал тесттен сәтті өттік, рахмет сізге деп алғыстарын білдіріп жатыр. Яғни бұны не үшін айтып жатырмын, бұл егер араларыңызда жаңағыдай олимпиадалық есепті шығарудан қиналып, сонымен қатар ОБТ есептерін де шығарудан қиналсаңыздар, мына курсқа міндетті түрде қатысыңыздар. Себебі бұл мектеп программасын нөлден бастап үйреніп шығасыздар. Яғни квал тест курсын мен сіздерге жаңағы бонус сабақ деп қойып отырған сабақтар осы квал тест курсының сабақтары болған. Сол жерде Google Classroom-де тапсырмалары тұр. Сол тапсырмаларын көрсеңіздер болады. Так, мен қазір мына жерге. Мен де прямой эфирге қосылып сіздердің сұрақтарыңыз болса чатқа қарап отырайын. Енді бұл курс 2 ай дедік, себебі 50 сабақтан тұрады. Күніне 1 сабақтан қарасаңыздар, яғни бүкіл мектеп программасын 2 айда үйреніп шығуға болады. Міндетті түрде әр сабақтан кейін бізге деңгейлік тапсырмалар беріледі. Ол бонус сабақ деп тұрған жанды бонус сабақтың тапсырмасы деген мен Google Classroom-ға жүктеп қойдым осы марафон барысында. Сол тапсырмаларын орындаңыздар, өйткені негізі бір тақырыпты меңгерудің 20% ол теориядан тұрса, 80% практикадан есеп шығару арқылы тақырыпты тереңірек түсінеміз. Сонымен қатар енді бізде WhatsApp группа болады, сол жерде жаңағы кері байланыс болады. И платформада 3 айда жаңағы қалған уақытта көруге болады. Яғни доступ 3 ай тұрады. Так, осы 2 айлық квал тест курсы бұйырса дүйсенбі күні басталады. Бізде уже тіркеліп оқып жатқан мұғалімдер бар, 30 шақты мұғалім уже осы курсқа тіркеліп бастап кетті. Егер сіздер де оқим десеңіздер, мен ойлап отырмын, мен тағы 10 орын ашайын, 30 мұғалім алып, сол 30 мұғалім сол 3 ай бойы дайындаймыз деген. Енді курстың жоспарында жазып қойдым, өйткені бізде енді онлайн курстар көп, бірақ сапалы да бар, сапасыздар да бар. Жалпы мен өзімде кез келген курсқа қатысқан кезде мен жоспарына қараймын, яғни ол күшті түсіндіріп барлығын керемет болып жатса да ол курстан не үйретеді сол өте маңызды. Мен сол себептен өзімде осы
курстың жоспарын жазып қойдым. Яғни бұл жерде механика бөлімі қарастырылады. Соның ішінде механика бөлімінде қандай тақырыптар қарастырылған барлығын жазып қойдық. Сонымен қатар молекула физика және термодинамика бөлімі. Соның ішінде қандай тақырып білейін. Бүкіл тақырыптар осы курстың ішінде қамтылған. Қанша есеп бар, қанша видео сабақтан тұрады, соның барлығы көрсетілген. Дегенмен арасында біз жаңағы мұғалімдердің кері байланыстарын сап қойдым. Негізі мұғалімдердің өстіп жазып жатқан кері тілектер өте көп. Мен барлығын салған жоқпын. Оны итак Инстаграмда стористен көріп жатқан шығарсыздар. Енді осы жеңілдікпен қазір енді қараңыздар, айтпақшы мен сіздерге айттым ғой, ертең бізде соңғы күн, жексенбі күні осы қорытынды тікелей эфиріміз болады. Сол жерде осы бүкіл тапсырма орындаған кісілерге мына 369 формула кітабын тегін беретін боламын. Енді оны өздеріңіз көресіздер. Тапсырманы уақытылы орындап, барлық тапсырманы жіберген 120 балл алған мұғалімдерге барлығына осы кітапты жіберемін. Тегін жіберемін, мен сыйлық ретінде. Сонымен қатар теориялық жинақ бар, ол тоже Кузизде жасалған. Сонда сіздерге достық ашып беретін боламын. Так, енді бізде мынандай тағы елік, енді бұл оқушыларға арналған. Өздеріңіз үшін де, егер керек десеңіздер, осы физика математика бойынша қандай жақсы университеттер бар, енді оқушыларға бөлсемін, оларға айтыр бір пайдам тисін деген мақсатта осы кітапшаны қолдансаңыздар болады. Мамандық жайлы мысалы мына жерде қандай мамандық топ, яғни келесі жылы сұранысқа ие болатын топ 13 мамандық дедік. Яғни осы именно физика математика бойынша қандай мамандық таңдап, қандай жалақы алуға болады, ол мамандықты бітірген соң қайда жұмыс істеуге болады, барлығын осы кітапшада жазған болатын. Енді қараңыздар, мына дүйсенбі күні 5-ші шілде күні бұйырса осы курсымыз басталады. Яғни оңай физика квалтеске дайындық курсы басталады. Егер дүйсенбіге шейін үлгерсеңіздер, қазір уже мен сіздерге айттым, ана уже 30 шақты мұғалім тіркеліп 50%-мен 15 мың теңгеге жазылып қойды. 15 мың теңге бұл ай сайын емес, 15 мың теңге бір төлейсіз болды. Сөйтіп 3 ай бойы достып ашық тұрады сізде сабақ. Енді ол 50 сабақ тұрғандықтан, егер уақытыңыз болып жатса, оны даже бір айда да бітіруге болады. Күніне 2 сабақ, 3 сабақ қарасаңыздар, бір айда бітіріп салуға болады. Сонымен қатар осы неге понедельник күні тоже олимпиадаға дайындық курсы бар. Енді мен мектеп программасының есептерін оңай шығарамын. Мен енді өзімді ары қарай жетілдіремін. Осы олимпиадаға есептерді шығаруды үйренемін, шығару жолдарын үйренемін десеңіздер, еместерге осы алғашқы 6 сабақ өттік қой. Ал бұл жерде әлі 44 сабақ болады. Сол олимпиадаға есептерді үйренемін десеңіздер, осы олимпиадалық курсқа қатыссаңыздар болады. Ол да егер дүйсенбі, яғни 5-ші шілдеге шейін тіркелсеңіздер, 30 мың теңге болады. Енді мен сіздерге қазір айтып кетейін, осы жеңімпаз топ бұйыртса тағы да жеңілдік алады. Ол кісілер енді 30 мың емес, вообще даже 20 мың теңгемен тіркелетін болады. Енді қанша процент болады білмеймін. Ол тек қана жеңімпаз топқа ғана сондай скидка. Ал егер жеңімпаз топ болмасаңыздар, сіздер яғни 50% жеңілдікпен 30 мың теңгеге дүйсенбіге шейін тіркеле аласыздар. Сонымен қатар онлайн педагог курсы бар. Ол бізде қашықтан қалай сабақ беруге болады, оны өткен жылы өткенбіз. Одан кейін енді қатты мұғалімдер, қазір енді мұғалімдер барлығы білетін шығар, енді оны қатты нетіп айтқан жоқпын. Жалпы осы, одан кейін енді мен өзім деңгейімді білмеймін, мен қандай есеп шығаруды, жақсы есеп шығара алатын шығарсыздар, бірақ может кейбір тақырыпты білмейтін шығарсыздар. Сол себепті менің диагностикалық тестім бар. Мен сіздерге қай тақырыпты қандай деңгейде білесіз анықтап беремін. И сол диагностикалық тесттен өтсеңіздер, өз деңгейіңіз шыға келеді. Оны бұйырса бүгін Google Classroom-ға платформа сап қоямын. Енді өз деңгейіңізді көру үшін осы тесттен өтсеңіздер болады. Жалпы осы сайт бізде өткенде группаға жіберілген fizstudy.kz, мына жерде квал тест деген. Telegram-ға да қайтадан ссылкасын жіберемін. Көріңіздер, танысып шығыңыздар. Жалпы осы. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, болмаса қазір сабағымыз бастаймыз. Так, өте жасалған жұмыс дейді. Рахмет, Маржан апай. Оқыңыздар, білімдерін көтеріп қалады. Рахмет.
Өзіңіздің жоспарыңызбен бөлісесіз бе, маған көмек бер. Мира апай, сұрағыңызды түсінбедім. Қандай жоспармен? Ержан, мен қатысқаным өте керемет, білермін, білмесім көтеніш. Рахмет Маржан апай. Я араларыңызда осы курсқа қатысқан мұғалімдер көп. Рахмет Маржан апай. Рахмет Гүлсар апай. Жақсы әріптестерден сұрақтарыңыз осы курс бойынша. Жанна Атабай, қазір қосылып едім. Я айттым, бізде қазір 8-ші потокқа тіркеу жүріп жатыр. 8-ші поток бізде 24 па, соншалықты мұғалім оқып жатыр қазір. Так, сәлеметсіздер. Жақсы, онда сабағымызды бастайық. Так, бүгінгі сабағымыз енді көкжиектен көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған денелердің қозғалысы. Яғни, бұл кинематиканың ең соңғы тақырыбы. Осымен кинематика бөлімін бітіреміз. Так, енді білесіздер, көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған денелердің қозғалысы кезінде дененің жылдамдығы уақыт бойынша өзгеріп отырады. Себебі бізде төмен қарай еркін сүдеуі әсер етеді. Енді бұл жерде жылдамдық тек қана мәні өзгермейді, сонымен қатар бағыты өзгергендіктен, өйткені жылдамдық бұрышпен басында бұрышпен әсер етеді, одан кейін төмен қарай еркін сүдеу болғандықтан ол бағытын өзгертіп отырады. Осы жерде енді бұл күрделі қозғалыс болғандықтан бұны жеңілдету үшін біз векторды қолданамыз. Естеріңізде болса, ең бірінші сабақта өткеніміз, кез келген вектор болса, сол векторды екі проекцияға бөлеміз дедік. Яғни, ол қандай проекциялары? X осі бойынша жататын горизонталь бағытта AX проекциясы және Y осі бойынша жататын AY проекциясы. Енді мына, егер мына бұрыш альфа болатын болса, AX проекциясын қалай табамыз? A-ны косинус альфаға көбейтеміз дедік. AY проекциясын қалай табамыз? A-ны синус альфаға көбейтеміз дедік. Енді дәл осы ережені біз енді жылдамдыққа қолдансақ болады, себебі жылдамдық бізде ол векторлық шама. Сонда мен дененің бастапқы жылдамдығын екі проекцияға бөлем. Ол қандай проекциялар болады? V0x, V0 деген ол бастапқы жылдамдық, және V0y, V0x және V0y. Сонда бізде V0x дегеніміз ол V0 көбейтілген косинус альфа болады. V0y дегеніміз ол V0 көбейтілген синус альфа болады. Так. Осы. Енді біз енді қозғалысты екі бағытта жеке-жеке қарастырамыз. Яғни, горизонталь бағытта X осы бойынша қарастырамыз, және вертикаль бағытта Y осы бойынша қарастырамыз. Енді горизонталь бағытта өздеріңіз көріп тұрғандай, ешқандай күш әсер етпейді, сәйкесінше ешқандай үдеу болмайды. Сол себепті X осы бойынша қозғалыс қандай болады? Бір қалыпты болады. Бір қалыпты қозғалыс, себебі ешқандай күш жоқ және үдеу жоқ. Бір қалыпты қозғалыс кезінде дененің жүріп өткен қашықтығын қалай табамыз? S тең болған x тең x тең болады. V0 x көбейтілген t болады. Не үшін V0 x талдым? Себебі бастапқыда V0 x деген жылдамдық болады, кейін ол уақыт бойынша өзгермейді. Сонда дененің жүріп өткен жолын не деп табамыз? V0 x деп табамыз. Енді, значит, соңғы жылдамдығы да не болады? Бастапқы жылдамдыққа тең болады. Яғни, кез келген бір уақыттан кейін жылдамдығы V болатын болса, онда екі проекцияға бөлесеміз. VX және VY деп. Значит, соңғы жылдамдығы бастапқы жылдамдыққа тең болады. Өйткені бір қалыпты қозғалыс. Так, енді Y осын қарастырайық. Y осы бойынша ол бізде кеммел қозғалыс болады. Не себепті? Себебі төмен қарай бізде еркін сүу үдеу әсер етеді. Еркін сүу үдеу әсер еткендіктен біз алдыңғы тақырып өттік, жоғары лақтырылған денелердің қозғалысын қарастырамыз. Сол кезде бірінші форма бойынша біз кез келген уақыттан кейін дененің биіктігін анықтасақ болады. Бұл кезде енді бастапқы жылдамдығы V0 y болады, өйткені біз тек қана y проекциясын аламыз. Так, көбейтілген t и минус gt квадрат бөлу 2 болады. Ал соңғы жылдамдығын қалай табамыз? Бұл кеммел қозғалыс болғандықтан бастапқы
жылдамдықтан нені азайтамыз? G-ден азайтамыз. Немесе үшінші форма бар. V-y квадрат, тем болады V0-y квадрат, минус 2-ш деген. Әне осы, бізде енді, то есть, көкжиекке бұрышасы лақтырылған дененің қозғалысын қарастырғанда, біз қозғалысты екі проекцияға бөліп тастаймыз. Кейін X проекциясын қарастырып едік, бізде ешқандай үдеу әсер етпегендіктен ол бір қалыпты қозғалыс болды. Сол себепті оның жүрген жолын осы анықтадық. А вертикал бағытты қарастырған кезде төмен қарай еркін түсуді әсер еткендіктен ол бізде кеммен қозғалыс болды. Сол себепті бастапқыда оның V0 Y деген жылдамдығы болды. Уақытты көтеміз GT квадрат бөлі 2. Енді кез келген уақыттан кейін дененің жылдамдығын қалай табамыз? Естеріңізде болса, қортқы векторды тапқан кезде X проекциясын Y проекциясының квадратына қосып түбір астына алған болатынбыз. Дәл солай, толық жылдамдық тапқан кезде X проекциясы жылдамдығы енді V0x-ға тең болады ғой, а Y проекциясы ол өзгеріп отырады. Екеуін квадраттап қосамыз. Ең жақсы, рахмет. Күлтті болса дейді. Бейсенбі Али. Так, енді, мысалы енді есептермен көрістейін. Сурет енді бірінші оңай есептен бастайық. Суретте көрсетілгендей, теннис добын лақтырса, онда оның максимал биіктікті, ұшу қашықтығын, ұшу уақытын және соңғы жылдамдығын анықта дейді. Бірінші максимал биіктіктен табайық. Енді қараңыздар, максимал биіктік дегеніміз не? Жаңа айттық қой, біз вертикал проекциясын қарастырған кезде, мына жылдамдықтың V0y. Ол жоғары көтеріледі, бірақ жылдамдық кемиді дедік. А максимал биіктікке жеткен кезде оның, яғни y проекциясы не болады? 0-ге тең болады. Өйткені ол максимал биіктігінде сонда, яғни ең жоғары көтерілетін биіктігі, сол себепті ол жаққа келгенде оның y проекциясында жылдамдығы 0 болады. Бірақ x проекциясы әрқашан болады, өйткені X проекциясы кез келген нүктеде болады, өйткені тұрақты. Тек қана не болады? Y проекциясы 0 болады. Сонда жаңа үшінші форманы қолдансақ, жаңа VY квадрат, V0Y квадрат, минус 2GH дейміз. Осыдан соңғы жылдамдық VY 0, бастапқы жылдамдық. Бізде 10 метр, суретте көріп тұр, сіздерді көрінеме білмейм. 10 метр секунд, бұрыш 37 градус. 10 көбейтілген синус 37, квадраты минус 2 көбейтілген 10 көбейтілген h. Осы жерден 20h тең болады. Синус 37 0.06, 10-ға көбейтем 6, 6-ның квадраты 36. Осы жерден бізде максимал биіктік қанша шығады? 1.18 метр шығады. Бір формула арқылы тез таба салдық. Так, сурет көрінбейді дейді. Суретте мына жерде 10 метр секунд, бастапқы жылдамдық 10 метр секунд. Және не берілген? Бұрыш 37 градус деп берілген. Осы екі шамағаны берілген. Так, келесі бізде енді табу керек ұшу қашықтығын. Ұшу қашықтық дегеніміз не? Ол лақтырылған нүктеден құлаған нүктеге шейінгі қашықтықны бізде ұшу қашықтығы болып саналады. X max десек те болады. Оны қалай табамыз? X max табу үшін бағана форманы жаздым ғой. Яғни бастапқы жылдамдықтың x проекциясын аламыз да, неге көбейтеміз? Уақытты көбейтеміз. Так, яғни ұшу қашықтығын табу үшін ұшу уақытын табу керекпіз. Ал ұшу уақытын қалай табамыз? Енді қараңыздар, ұшу уақыты деген лақтырылған нүктеден құлағанға шейінгі уақыт. Біз енді лақтырылған нүктеден максимал биіктікке жететін уақытты таба аламыз. Қалай табамыз? Екінші форма арқылы. Так, екінші форма қандай еді бізде? VY тең болады V0Y минус GT деген. Енді осының орнына қоям. Максимал биіктікке жеткенде соңғы жылдамдық 0 болады. Бастапқыда жылдамдығы 10 метр секунд көбейтілген. V0Y-тен V0 синус 37. Синус 37 0.06. Так, минус 10 көбейтілген Т. Осы жерден уақыт не болады? 0.06 секунд. Бұл қай уақыт? Бұл максимал биіктікке көтерілетін уақыт. Енді суреттен көріп тұрғандарыңызды, мына екеуі не болып тұр? Бірдей болып тұр, яғни лақтырылған нүктеден максимал биіктікке шейінгі уақыт пен максимал биіктіктен құлағанға шейінгі уақыт тең болады. Сонда жалпы ұшу уақыты неге тең болады? К
көтерілу уақытынан 2 есе көп болады. Яғни 1.2 секунд болады. Тағы осыдан ең соңын ұшу қашықтығын таба аламыз енді. Сонда V0x дегеніміз V0 косинус альфа и көбейтілген ұшу уақыты бізде берілген, жаңа таптық. И орнына апарып қойсақ болады. Осы жерден x max тең V0 деген 10 косинус 37 0.8 ұшу уақыты 1.2. Сонда ұшу қашықтығы қанша болады? Так, 8-ді 1.2-ге көбейтейік. 9.6 метр болады. Так, келесі бізде табу керек соңғы жылдамдығын. Ұшу уақытын жаңа таптық сразу. Енді соңғы жылдамдықты табамыз. Так. Соңғы жылдамдығын қалай табамыз? Бағана формула бойынша v квадрат неге тең болады? Vx квадрат плюс vy квадрат. Так, vx ол бізде әрқашан тұрақты деді. Ол неге тең болады? V0x-ға тең. А V0x неге тең? 10 көбейтілген косинус 37, ол бізде 8 метр секунд болады. А V-Y-ті қалай табамыз? Екінші форма бойынша табамыз. V-Y-тен болады. V0Y-GT деген. Осы жерден V-Y бастапқы жылдамдық 10. Көбейтем синус 37, 0.16. 10. Ал бізде ұшу уақыты неге тең? 1.2 секунд. Не үшін ұшу уақытын алдым? Себебі мына жердегі форма бізде уақыт, ол қай уақыт лақтырылған нүкте. Біз мына құлаған кездегі жылдамдықты тауып отырмыз да. Құлаған кездегі жылдамдықты табу үшін біз лақтырылған нүктеден құлағанға шейінгі уақытты аламыз. Ол бізде ұшу уақытына тең. Осыдан V-Y-тен болады. 6-дан 12-ні азайтсам, минус 6 метр секунд болады. И осыдан соңғы жылдамдық шығады. Сонда V квадрат, Vx деген 8-дің квадраты. Плюс V-Y деген минус 6-ның квадраты. Сонда 64 плюс 36, яғни 100 болады. Яғни осы соңғы жылдамдық көріп тұрғандарыңыздай, бұл бастапқы жылдамдыққа тең болады. Енді бұл есепте біз ауа кедергісін ескермедік. Сол себепті қандай жылдамдықпен лақтырса, сондай жылдамдықпен жерге түседі. Так, жауабын көріп бір жылайын дедім. Так, аға машина бұтызы сұрақ келді 20 метр биіктігі дейін жерге құлайды. Оның ең алғашы. И соңғы секунд төркіні. Мен ені. Так. Мұнда Али жазып атыр екен. Жәрдіна оқыша жауап бере салайын. Бұны осы YouTube-та бізде 3-ші сабақ бар, Али. Сол 3-ші сабақта дәл сен сұраған есепті көрсеткен. Сол 3-ші сабақта осы YouTube-тан қара, и сен сол жерден жауабын көресің. Соңғы секунд пен алғашқы секундты сол жерде көрсеткен. Так, Дәуреш 114 жинадым. Молодец, Дәуреш, құтты болсын. Так, неге 0 көбейтіп тұр жылдамдық Y-те? Так, мына 0-ды айтасыз ба? Y не үшін? Өйткені қараңыздар әне. Бастап максимал биіктікке жеткенде ол дене тоқтайды. Тоқтағанда ол, яғни мынандай ғой. Бастапқыда V0Y-тен жылдамдық болады, бірақ төмен қарай еркін түсуді әсер еткендіктен уақыт өте келе ол азая береді. А максимал биіктікке жеткенде ол жылдамдық 0 болады, өйткені тоқтайды. Кейін үдеудің әсерінен ол енді уже төмен қозғала бастайды. Гүлбадам апайымыз жазып отыр екен, көп рахмет дейді. Рахмет апай, сізге де ниетіңізге. Так. Так, сұрақтарыңыз болмаса енді келесі есепке кеттік. Мына суретті көрінбей тұр ма? Давайте сіздер көрсетейін. Так, мынандай есеп. Бойы 1 бүтін, то есть 1.185 метр баскетболшы басынан 0.45 метр биіктен допты
Сүрөттө көрсөтүн лактырса, топтун ушул убакытын жана тордун жерден бийиктигин аныкта дейт. Так, мына жерде эмне берилген? Но бизде 9 метр. Яны баскетболшудан неге чейин кашыктык? 4'a şeyin kaşıklık 9 metr. Bastapkı jıldamdık berilgen, körüp tursuzlar, jäne buruş berilgen. Endi basketbolşu boyu 1.85. Karanız, no, boyu 1.85. Aştik 1.85. A dopta basınan 0.45 metr biyiklikten laktıradı. Значит, na aralık bizde kışkentay aşımız, nana. Ne de basıq boladı? A desanç. A ten boladı 0 bütün. 0 bütün 45 metr. Tak, şimdi bizge tabu gerek doptuğun ışı uaqtın jene tordun jerden biyiktiğin. Birinci x oysu boyunca karastırıq. Ya? X oysu boyunca jana aytıq. Denenin horizontal bağıtta jürüp ötken kaşıktan tabu ışın istemiz. V0x'ti uaqtığa köbetemiz. Значи, сразу ашып жаза берейин. V0x деген сол V0 косинус альфа көбөйтүлгөн t болот. Так, энди карак бизге кашыктык берилген го. Кашыктык канча бизде 9 метр. Баштапкы жылдамдыгы 10 метр секунд. Буруш 37. Мына жерге жазып коёюн. Энди силер билесиз, билеу керексиздер. Косинус мындай 37 эмес 53 экен. Косинус 53 0.06. Sinüs 53 0.08. Sonda da kosinüs 53 0.06 болот. И көбөйтүлгөн убакыт. Ошол жерден 9'da 6'a бөлсөк не чыгады? Убакыт чыгады. Так, 9'da 6'a бөлсөк, сонда убакыт бизге канча чыгады? 1.5 секунд чыгат экен. Яны баскетболчу лактырылгандан 1.5 секундтан кийин барып торга түшөт экен. А бизге табуу керек. Şu vaxtın taptık. Şimdi yerden biyiklikini tabu kerek biz aşty. Şimdi men mına laktırılgan nükteden bastap mına aralıkty karastırayın. Birinci mına biyiklikti tabu alayık. Mına biyiklikti ne dep alayın? Y dep alasın. Şimdi bu y degenimiz ne? Yani top laktıradı. Osı men sızgan dengeyden tordun ornalasu biyiktigi bolup tur. Yani sürettin körüp turgandarıñızda jalpı jerden tordun jerden ornalaskan biyiktigin tabu üçin mına biyiktigi tabu üçin ne istemiz? Mına men algan y-ti nege kosamın? Basketbolşunun boyunun uzundugyna jäne de boyunan laktırılgan biyiktikke kosam da. То есть мына жерде h пен a берилип тур, бизге тек кана сонда y-ти табу керек. Y-ти калай табабыз? Муну багана форма аркылуу табабыз. Я, форма боюнча v0 y, y дегенimiz v0 синус альфа көбөйтүлгөн t и минус gt квадрат бөлү 2 болот. Осы формага коюп мен тордун мына деңгээден кандай бийиктикке кулайды сонун табабыз. Sonda bastapkı jıldamdığı 10 sinüs 53 0.08 uaqtı jaña biz taptık ol 1.5 sekund boladı. Minus g degen 10 onda 1.5'nin kvadratı i bölüngen 2. Endi mana tek qana esepteu qaldı. Tak 8-di 1.5'a köbeytsek 12 boladı. 8 köbeytu 1.5. Dırıs 12 minus mana 10-du 2-ge bölemiz 5. И 1.5'nin kvadratı 2.25. Köbeytem 5'ge. 11.25. Körüp turgandarıñızda, yani mına laktırılgan deñgeyden sanagan kezde doptun mına torga tüsüü biyiktigi kança bolup tur eken bizde 0.175 metr bolup tur. Енді қалған оңай, енді жаңа тордың жерден орналасқан биіктігі тең болады. Y дегеніміз 0.75. Адамның бойы 1.85. Ал
Топтың адамның басынан биіктігі 0,45. Барлығын қосайық. Так, 0,75. Так, 0,75 көбейтілген 1,85 көбейтілген 0,45. Дұрыс таппады. 0,75 қосылған 1,85 қосылған 0,45. 3,05 метр. Жауабы осы. Яғни тордың жерден биіктігі 3 метр екен. Так, мында сұрақтарыңыз бар ма? Так, мына Али құрдасың ба деп жазып отыр екен. Али бұл жерде мұғалімдер отыр. Ол кісі не то, что құрдас, ол кісілер менен үлкен. Үлкен кісілер. Так что ол кісілер маған сен деп айтуға вообще құқықтары бар. Yani, бұл марафон, мұғалімдерге арналған марафон. Соның біз 6-шы сабағын өтіп жатырмыз. Так, әріптестер, апайлар, ағайлар. Осы бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Қай жері түсініксіз болып кетті? Так, хотя бы түсінікті болып атса, плюс қойып кетсеңіздер. Жақсы, сен сұрақтарыңыз болса, келесі есепке кеттік. Так, мына есеп өте қызық есеп. Бір жағынан, жауабы қарапайым емес те, бірақ жауабы негізі иә немесе жоқ деген екі ақ вариантта. Бірақ сол иә жоқты дәлелдеу үшін біз кәдімгідей есеп шығаруымыз керек. Так, так, жақсы. Есеп мынадай. Мына жерде аңшы отыр. Қайда сіздерге түсінікті болу үшін үлкейтейін. Мына осы есепті өзім жақсы көрем. Мына жерде аңшы отыр. Аңшының қолында не бар? Мылтық бар. Мына жерде ағашта маймыл отыр. Енді аңшыдан маймылға шейін горизонталь бағытта 200 метр, яғни маймыл аңшыдан 200 метр қашықтықта орналасқан. Ал жаңағы мылтықтың деңгейінен есептегенде ол 150 метр биіктікте орналасқан, яғни маймыл. Енді қараңыздар, мына жерде аңшы оқ атқан кезде оқтың дауысынан маймыл не істейді? Шошып кетеді, тепе-теңдікті сақтай алмай құлайды төмен қарай. Енді сұрақ, осы енді оқ атты ғой. Осы оқ маймылға тие ма, тимей ма? Енді екі вариант бар. Бірінші, бастапқыда оқтың жылдамдығы 50 метр секунд болса, екінші, оқтың жылдамдығы 25 метр секунд болса. Так, өдеу және жол берілген кезде уақытты қалай табуға болады? Бірінші формуламен тұрсыз, S тең V0-ті минус A квадрат бөлігі. 4-ші сабақта шатысым қарастырдық. Так, давайте енді шығарайық. Енді бірінші енді қараңыздар. Маймылдың адамнан горизонтал бағытта қашықтығы берілгені 200 метр. Сол арқылы біз нені тапсақ болады? Оқ маймылға қанша уақытта жетеді, соны тапсақ болады. Қалай табамыз? Формула бойынша x бізде тең болды. В0 косинус альфа көбейтілген t ғой. Енді x деп отқанымыз жаңағы маймылдың мылтықтан қашықтығы, ол 200. Так, енді бастапқы жылдамдықты біз енді бірінші 20 метр секунд деп содан бастайық, ең соңында бастапқы жылдамдыққа 25 метр секунд қойсамыз. Бастапқы жылдамдығы 50, көбейтілген косинус 37, 0,8 и көбейтілген уақыт. И көрсеңіздер осы жерден
vaqtni topa olamiz. Sonda bastapqı jıldamdıq. Bastapqı jıldamdıq berilgen mine. Esepten en qastı jağında oqtın bastapqı jıldamdığı degen. Eki jağdaydı qarastır körük. Birincisi bastapqı jıldamdığı 50 metr sekund bolğanda, ekincisi 25 metr sekund bolğanda. Так, енді біз 50 метр секунд деп есептедік. Сол кезде уақыт бізге қанша шығады? 240-ға бөлеміз. Сонда не болады? 5 секунд шығады. Яғни 5 секундтан кейін маймылға оқ может тиеді, может тимейді. Ең басы айтыр, оқ қай жерде болады? Мына жерде болады. Так, енді біз тиеп тимейтінін білмейміз. Айталық, оқ осы жерге жетеді. Яғни 200 метр осы жерде тұр ғой, сосын осы жерге жетеді. Так, келесін істейін. Бұл уақытты таптық. А уақыт не үшін керек? Маған енді оқтың мына деңгейден қандай биіктікте орналасқанын табу үшін керек. Бірінші формуланы қолдансақ, h тең болады v0 синус альфа t минус gt квадрат бөлу 2. Осыған қойып, енді оқтың осы 5 секундтан кейінгі биіктігін таба аламыз. Сонда бастапқы жылдамдық 50 синус 37 0.16 и уақыт бізде 5 минус 10 5'тің квадраты 25 и бөлінген 2. Так, осы жерден мына жерге жазайық. Биіктік қанша болады екен? Так, 50-ді 0.6 қылып өтсек 30, 30-ды 5-ке көбейтем 150 минус 5'te 25'e kubitsek 125. Körüp turgandarınızda ay, biyikte kança metr boladı? 25 metr boladı. To есть, mına jerde bizde 25 metr çıktı. Al endi biz maymılı karastıramız. Sebebi, kazır maymılın biyikteki jerden sanağında 25 metr bolsa, значит, oq tiyedi. Eğer odan köp nemese az bolsa, значит, timeydi. Endi qarayıq. Енді маймылды қарастырған кезде маймылдың құлау уақытынан сол H деген биіктікке шейінгі аралық қанша метр болады? Оны H деп алайық, не? Сонда ол H неге тең болады? Есептің шартында жаңа беріліп тұр ғой. Маймылдан мына деңгейге шейінгі биіктік 150 метр есепте берілген. И минус нені азайтамын? H-ты азайтамын. Сонда маймылдың жүріп өткен қашықтығы, яғни биіктігі қанша болады? 150-ден 25-ті азайтамыз. Сонда маймыл 125 метр биіктікке құлайды екен. Қанша уақытта? Ой. Яғни осынша аралық, то есть маймылдан құлаған жерден оқтың осы деңгейге жеткенге шейін аралығы 125 метр. Енді біз маймыл қанша уақытта, ой, уақыт дегенде бізде уақыт 5 секунд қой. Осы 5 секундта маймыл қанша аралық жүреді? Егер маймылдың жүрген биіктігі мына биіктікке тең болса, оқ тиеді. Бұдан көп немесе аз болса, тимейді деген сөз. Енді маймылды қарастырсақ, маймылдың қозғалысы қандай қозғалыс? Тік төмен еркін құлаған дененің қозғалысы. Алдыңғы сабақ өттік оны. Естеріңізде болса, еркін құласа бастапқы жылдамдығы болмайды. Онда не болады? Жай ғана gt квадрат бөлу 2 болады. Енді осы арқылы маймылдың биіктігін табайық. G деген 10, уақыт бізден біз 5 секундтан қарастырып отырмыз. 5-тің квадраты 25 бөлінген 2. Ене шықты бізде? Маймыл 125 метр шықты екен. Ой, 125 метрге құлайды екен. То есть 5 секундта маймыл 125 метр жүріп өтті. Ал оқтың жерден так. Енді қараңыздар. Біз жаңағы тапқан 125 метр мен маймылдың жүрген аралығы екеуі не болып шықты? Бірдей болып шықты. Өйткені оқтан маймылға шейінгі аралық 125 метр болды. Значит, жауап не болады? Тиеді болады. Так, осы бойынша сұрақтарыңыз болса, осы есеп бойынша сұрақтарыңыз болса, енді екінші жағдайды қарастырайық. Екінші жағдай жылдамдық 25 метр секунд болғанда.
Так, ол кезде дәл осылайша тиқанымна бастап қызыламтын орнына 25-ті қойып отырам. Сонда бізде уақытты сразу таба салайын. Уақыт қанша болады менде? 200 бөлемін бастап қызыламтын 50 емес 25 көбейтілген 0,8 болады. 200-ді 25-ті 0,8 көбейтсек 20 шығады. 20, 220-ға бөлем, сонда уақыт мұнда 10 секунд шығады екен. Енді бұл кезде уақыт 5 секунд емес, уақыт 10 секунд. Енді біз нені табамыз? Дәл бағанағы сияқты, оқтың жерден болғанда, мына деңгейден қандай аралықта болады, соны табамыз. Дәл осы формаға қоямын. Сонда H тең болады. Бастапқы жылдамдықтан 25. Синус 37 0,16. Уақыттың орнына енді 10 секунд қоямын. Минус g деген 10, 10-ның квадраты 100 и бөлінген 2. H тең болады. 25-ті 6-ға көбейтсек қанша болады? 150 ма, 130 ма? 150. Да, 25 көбейтеміз 6. 150. Так, 1000-ді 2-ге бөлеміз, мында 500. Көріп тұрғандарыңызда биіктік бізде не шығады? Минус 350 метр шығады. Так, минус не үшін шықты? Осы жерде енді соны түсіндіріп кетейін. Біз деңгейді мына деңгейден санағандықтан, минус деген сөз осы деңгейден ол төмен қарай болады деген сөз. Значит, оқ примерно былай атады да, бірақ төмен түсіп кетеді да, то есть мына жерге келеді. То есть мына аралық бізде 350 метр. То есть минус деген сөз, значит, лақтырылған деңгейден төмен жағында, плюс болса жоғары жағында деген сөз. Енді 10 секундта дәл бағанында салыстырамыз. Енді 10 секундта маймыл қанша биіктік жүріп өтеді? Маймылдың жүріп өткен биіктігін табамыз. H тең болады. G 10, уақыттың орны 100, 100, ой, уақыттың орны 10 қойым, 10-ның квадраты 100, бөлінген 2. Сонда маймыл қанша жүреді екен? 500 метр жүреді екен. Так, 500 метр, енді қараңыздар, 500 метр ол қай аралықтан бастап санағанда? Ол маймылдың құлаған орнынан бастап санағанда төмен қарай 500 метр. Енді мына аралық маймылдан, мына сызық бар ғой, бұғанға шейінгі биіктік есепте 150 метр деп берілген. Мына жерде просто көрінбей қалды. Ал бізде негіз 150 метр. Енді осы деңгейден төмен қарай санағанда, общий 500 ғой, 500-ден мына 150-ді азайтсақ, ол 350 болады. Ал оқтың биіктігі де 350. Яғни, көріп тұрсаңыздар, екі жағдайда да жауабы иә болады. Яғни, оқ тиеді. Айырмашылық мынада. Бірінші жағдайда оқ жоғары жақта тиеді, екінші жағдайда ол төмен жақта тиеді екен. Так, осы бойынша сұрақтарыңыз болса, негізі олимпиадаға есептінде мақсат осындай. То есть олимпиадаға есепте өстіп бірнеше жағдайда қарастыру керек болады. Енді жай ғана мектеп ОБТ деңгейінен салыстырған кезде сонда, енді ОБТ деңгейінде есептер жағына форма қойсын шыға береді да. Олимпиадада просто ойлау керек, салыстыру керек, одан кейін қарастыру керек. Мысалы мына жағдайда оқ үсті жағында тиіп тұр, екінші жағдайда төмен барып тиіп тұр да. Хотя екі жағдайда да оқ тиеді. Так, түсінікті де, жақсы. Так, келесі есеп бізден футболға қатысты болады. Так, футболшы допты тепкеннен кейін қақпашы допты 2 метр биіктікте ұстап алса, онда футболшыдан қақпашыға дейінгі қашықтық. Мына есепті бізде көп оқушылар шығара алмады. Енді сіздермен шығарып көрейік. Қараңыздар, бастапқы жылдамдық 14 метр секунд берілген есепте. Одан кейін бұрыш берілген 30 градус. Және допты 2 метр биіктікте ұстап алады. Яғни мына доптың жерден биіктігі 2 метр екен. Бізге табу керек футболшыдан қақпашыға дейінгі қашықтығына x. Енді x-ті қалай табамыз? Форма бойынша v0 косинус альфа,
көбейтілген табылады. X деген енді доптың горизонталь бағытта жүріп өткен қашықтығы. Орнына қоятын болсақ 14 көбейтілген айтпақшы. Орнына қоймай-ақ қояйық. Не себептен? Себебі бізде уақыт белгісіз. Өйткені бастапқы жылдамдық бұрыш берілсе, бірақ уақыт белгісіз. Енді біздің мақсатымыз осы уақыт табу, яғни доп лақтырылғаннан кейін қанша уақытта 2 метр биіктікте болады. Бұны енді бірінші формула арқылы тапсақ болады. Бірінші формула қандай еді бізде? H тең болады F0 синус альфа көбейтілген T минус JT квадрат бөлу 2 болады. Енді орнына қояйық. Сонда биіктік бізде 2, 14, синус 30, 0,5 көбейтілген T минус 5 T квадрат. Барлығын теңдіктің сол жағына жіберейін. Сонда 5t квадрат минус 7t плюс 2 тең болып 0-ге. Енді бізде көріп тұрғандарыңызда не шықты? Мынау квадратты теңдеу шықты. Квадрат теңдеуді енді шешеміз. Дискриминант бойынша t тең болады минус минус 7 плюс минус минус 7-нің квадраты минус 4 A деген 5, S деген 2. И бөлінген 2 көбейтілген 5. Сонда мына жерде 7 плюс минус. Ішін есептеп алайық. 7-нің квадраты 49. Мынау 20, 40. 49-дан 40-ты азайтамыз. 9. Түбір асты 9. Не шығады? 3 шығады. И бөлінген 10. Енді бізде 2 түрлі уақыт шығады. Бірінші уақыт. Плюс талсақ 1 секунд шығады. Екінші уақыт. Минус талсақ 7-тен 3-ті азайтамыз. 4-10-ға бөлеміз. 0.4 секунд. Енді қай уақытта аламыз деген сұрақ туады. Енді суреттен көріп тұрғанымыздай. Яғни не үшін бізде 2 түрлі уақыт шықты? Себебі бізде биіктік 2 жерде де 2 метр болады. Яғни бірінші доп көтеріліп бара жатқанда 2 метр болады. Және екінші доп түсіп бара жатқанда 2 метр болады. Енді суреттен көріп тұрғанымыздай, мынау доп түсіп бара жатыр. Значит, бұған көп уақыт кетеді. Сол себепті біз қай жауапты аламыз? 1 секунд деген жауапты аламыз. И осы жерден футболшыдан қақпашының қашықтық тең болады 14 көбейтілген 0.87 косинус 30 деген 0.87 уақыт 1 секунд болады. И 14-ті сан көбейтейік. 12 бүтін 100-ден 18 метр шығады. Так, дауысты ескермейміз бе? Так, оқушылар енді дамудан не деп атыр? Потом жауап берейін мен қазір. Біз мұғалімдер есеп шығарып отырмыз. Дауысты ескермейміз бе? Түсінбедім апай. Ой, кешіңіз ағай, Бахром ағай, дауысты ескермейміз бе дейді. Қандай дауысты? Так, бұл есепті қарастырдық қой дейді. Жо, бұл есепті қарастырған жоқ, біз енді қарастырдық. Так, барлық сабақтар енді қанша уақыт сақталады? Жо, барлық сабақтар енді бітті. Пандемия күні барлығының достып жабылады. Өйткені марафонымыз бітті ғой. Так, жақсы, енді сұрақтарыңыз болмаса, мына есеп бойынша келесі есеп шығара берейік. Жақсы, келесі есебіміз мынадай. Суретте көрсетілгенде доп шардың үстінен өтіп кетуі үшін минималды жылдамдық қандай болу керек? Көріп тұрсам, яғни допты лақтырады. И мына жақтан ұшып өту үшін минималды жылдамдық қандай болу керек? Так, енді қараңыздар. Бірінші мына бұрышты альфа деп алайын. И көріп тұрғандарыңыздай, мына биіктік ол не болады? Осы дененің максимал биіктігі болып саналады. Сурет толық көрінбейді.
Evet, Türkiye'deyim. Мына караңыз, мына жерден допты лақтырады. Мына жерде не тұр? Шар тұр. Осы шарға тимей өтіп кету үшін минималды мына бастапқы жылдамдығы қандай болу керек? Соны табуымыз керек. Так, енді қараңыздар. Мына шарға тимей өту үшін ол мына жерден несе өту керек? То есть мына арқылы өткен кезде мына биіктік ол доптың максимал биіктігі болып саналады. Енді суретін көріп тұрғанымызда бұл шардың несіне тең болады? Радиусына тең. То есть максимал биіктік шардың радиусына тең екенін анықтадық. Так, енді мына бұрышты альфа деп алайын. Максимал биіктіктің формуласы қандай? Естеріңізде болса, 3-ші формуламен табамыз. Vy квадрат тең болады V0 синус альфаның квадраты минус 2gh деген. Осы форма арқылы максимал биіктікті табамыз. Сонда максимал биіктік тең болады V0 синус альфаның квадраты бөлінген 2g болады. Так, минимал биіктік радиусты табу керек. Я дұрыс айтасыз. Сонда енді осы жерде максимал биіктіктің орнына радиусты қойсам, менде мынандай тең шығады. То есть 2gr тең болады V0 синус альфаның квадраты. Енді қарап тұрсаңыздар, мына жерден жылдамдықты табу, то есть бізге жылдамдық табу керек. Жылдамдық табу үшін не белгісі болып тұр? Бұрыш белгісі болып тұр. Енді осы бұрышты қалай табамыз деген сұрақ туады. Так, негізі бұның бір тағы бір әдісі бар. Ол мынандай әдіс. Мына жерді қараңыздар. Жоғары нүктені қарастыратын болсақ, максимал биіктікке жеткен кезде дененің қандай жылдамдығы болады? Тек қана x проекциясының жылдамдығы болады. А x проекциясының жылдамдығы бастапқы жылдамдықтың x проекциясы тең болады. Яғни V0 косинус альфа тең болады. То есть мына жерде бүйтіп қарайтын болсақ, ең жоғарғы нүктеде оның жылдамдығы V0 косинус альфа болады. Енді оның мынау енді көріп тұрсаңыздар, шеңбер бойы мен қозғалыстың бір несі болып тұр да, қалай айтсақ, бір бөлігі болып тұр. То есть мынаны орысша радиус кривизны деп атайды. Қазақша қисықтық радиусы болады. То есть мына жерде қисықтық радиусын табайық. Негізі қисықтық радиусының формасы бар. Қисықтық радиусының формасын табу үшін не істейміз? V квадратты неге бөлеміз? Нормалдық үдеуге бөлеміз. Енді осындай бір формула бар. Негізі бұл формула жаңа шеңбер бойы мен қозғалыс кезіндегі нормалдық үдеудің формасы ғой. V квадрат бөлінген адам. Сол арқылы біз қисықтық радиусын таба аламыз. Сурет сізден толық көрінбейді. Әсем апай, сіз качествоны көтерсеңіз, енді бұдан артық үлкейте алмайтын шығармын енді. То есть мына форманы қолдану керек біз әріптестер. То есть бұл форманы, бұл форма жаңағы шеңбер бойы мен қозғалысымен бонус сабақта жүктеген болатын. Екінші бонус сабақта, жоқ, үшінші бонус сабақта осы тақырып қарастырылған. Яғни кез келген нормалдық үдеуін табу үшін v квадратты радиусқа бөлеміз. R деген бұл қисықтық радиус. Осы жерден қисықтық радиусын тапса осыған дейін. Енді қарайық. Мына жерде дененің нормалдық үдеуі неге тең? Ол доп ауада кетіп бара жатыр ғой. Значит, ауада кетіп бара жатқандықтан оған қандай үдеу әсер етеді? Еркін түсу үдеуі әсер етеді. Сол себепті қисықтық радиусы неге тең болады? Яғни бұл жерде жылдамдығы енді V0 жаңа айттық қой, ең максимал биіктікте тек қана X проекциясының жылдамдығы болады. Y проекциясының жылдамдығы 0 болады. А X проекциясының жылдамдығы V0 косинус альфа болады. Сол себепті формада жылдамдықтың орнына не қоямын? V0 косинус альфа қоямын. Квадраты бөлінген нормалдық үдеу. Нормалдық үдеу ол айттым еркін түсу үдеуіне тең болады. Осы жерден не шығады? GR тең болады V0 косинус альфаның квадраты болады. Енді бізде екі теңдеу шықты. Мынау бізде екінші теңдеу, мынау бірінші теңдеу. Енді математикадан енді бізде бұрыш белгісіз ғой. Мында синус альфа, мында косинус альфа.
А бизде бурч белгиси. Энди бурчтан калай кутуламыз? Ошол үчүн бизге математика көмөктөшөт. Тригонометрияда синус квадрат менен косинус квадратты кошатын болсок, ал неге тең болот? 1ге тең болот. Вот ошону колдонабыз. Яни мына формуладан синус квадрат тапсам, ал неге тең болот? Биринчи теңдеуден синус квадрат ал тең болот 2gr бөлүнген v0 квадрат болот. Экинчи теңдеуден косинус квадрат тапсам, ал gr бөлүнген v0 квадрат болот. И бунун баары неге тең болот? 1ге тең болот. И ошол жерден мына жерге жазайын. V0 квадрат тең болот. Үстүндө 2gr плюс gr ол 3gr болот. И осыдан биздин жооп эмне болот? Түп арасында 3gr болот. Так, осы боюнча сурактарыңыз барбы? Яны мына жерде энди кыйсыктык радиусун табууну билмесек, эсеп өзү чыкпайт деп тур. Экинчи жолу бар, ал диск не туунду табуу аркылуу табууга болот. Эми минималдык жылдамдык болгон кезде бизде сонда белгисиз шаман, эми жыл минимал, то есть жылдамдык минималдык болгон кезде жылдамдыктын туундусу 0ге тең болот. Сол аркылуу табууга болот. Эми мен силерге энди туунду аркылуу калай эсеп чыгарууну көрсөтпөгөндүктөн ал адисти колдонгон жокмун. Кыйындау бирок өтө кызык эсеп дейди. Энди бул олимпиадалык эсеп. Так, сурактарыңыз барбы әріптестер? Мына сурактарыңыз болса қойыңыздар. Түсінікті болса хотя бы плюс қойып кетсеңіздер. Бұрынғыдай. Жақсы. Так, келесі есеп мынадай. Мына ұшақ А нүктесінен нысанаға алып, мына жерде ұшақ ұшып келе жатады. Ұшақтың бағыты негізі А нүктесін көздеп тұрады. Бомба тастаған кезде жылдамдығы V және мына жерде V деген жылдамдықпен бомба тастайды, бірақ не істейді? Бомба V нүктесіне түседі. Өйткені білесіздер, енді еркін сүдеу әсер еткендіктен ол бағытын өзгертеді, V нүктесіне түседі. Ал ұшақтың жаңағы бомба тастаған кездегі биіктігі бұл H деген биіктікке тең болады. Бізге табу керек A мен V арасы неге тең. Өте жақсы сұрақ. Мына аралықты табу керекпіз. X. Так, бұны енді қалай табамыз? Так, ол үшін мен мына аралықты тауып алайын. Мына енді ұшақтың бастапқы нүктесі, осы бастапқы нүктеден V нүктесіне шейінгі, айтманы X демей қойын. V нүктесіне шейінгі қашықтықты S деп алайын. Енді осы S-ті қалай табамыз? S деген, яғни көріп тұрсыздар, бұл жерде енді мынау жылдамдығы v болатын, v0 болатын болса, есептің шартында v деп беріліпті, v. Так, мына бұрыш неге тең болады? Сонда мына бұрыш альфа болады. Өйткені мынау бізде альфа, значит мына бұрыш альфа болады. И осы жерден x осі бойынша жазатын болса, s неге тең болады? V көбейтілген косинус альфа и көбейтілген т болады. Так, енді қарайық. Бізге енді s-ті табу керек. S-ті табу үшін уақытты табу керек. А уақытты қалай табамыз? Ол үшін бізге биіктік берілген, значит биіктікті жазамыз. H тең болады бұл жерде v синус альфа болады, көбейтілген т. Енді мына жерде төмен лақтырғандықтан формулада плюс болады. Плюс gt квадрат бөлу 2 болады. Так, осы жерден барлығын 2-ге көбейтсем, сонда gt квадрат плюс 2v синус альфа t минус h неге тең болады? 0-ге тең болады. То есть, мынау бізде квадратты теңдеу шықты.
Мына төбесине ушак кой, просто ушактын сүрөтү болду. Энди ошо жерден убакытты калай табабыз? Муну квадрат теңдөө аркылуу табабыз. Так, квадрат теңдөө аркылуу тапкан кезде убакыт неге тең болот? Минус b, yani минус 2v синус альфа плюс минус t бурасында 4v квадрат синус квадрат альфа не болот? Минус 4ас. 2 минус плюс болуп кетет, 4gh болот. И бөлүнген 2g болот. И мына жерде баарлыгын 2ге кыскартып жиберсек болады. Уақытты таптым, енді S-ті табылам. Сонда маған S неге тең болады? V косинус альфа көбейтілген T. Енді мына жерде плюс минус тұр. Мына жерде плюс минус алатын болсам, екеуде минус, значит жауап минус шығады. Уақыт бізде минус болғандықтан плюс аламыз. Сонда мына жерде уақыт бізде минус V синус альфа плюс түбірастың ішінде v квадрат синус квадрат альфа плюс gh и бөлінген g. Ну, бізде s-ға тең. Ну, бізде тең. S тең осыған. S-ті таптық. Енді бізге нен табу керек? A мен v аралығын табу керек. Енді мына үш бұрышты қарастырайық. Қараңыздар. Мына аралық неге тең болады? X плюс S-ға тең. Мына аралық бізде ол биіктікке тең. Ал мына бізде не? Альфа. Сонда тангенс альфа бізде неге тең? Ол H бөлінген X плюс S. И осы жерден X плюс S тең болады H бөлінген тангенс альфа. Немесе бізге X табу керек, X тең болады ол мына 1 бөлінген тангенс альфа ол катангенс альфа болады. Сонда h катангенс альфа минус s шығады. Яғни бізге a мен v арақашықтығын табу үшін h катангенс альфадан s-ті азайтамын. И сонда жауап осы болады. Сонда x тең болады h катангенс альфа минус s. Мынаны көшіріп жазбай ақ қояйын. Сонда жауабы осы. S дегеніміз мынаған тең. Сонда осында ұзақ жауап шығады. Так, h 2-ге көбеймей ма? А, дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Мен мына жерде 2-ге көбейттім, мынаған көбейтпеппін. Иә. Мында 2h болады. Аха, мына жерде 2-ні ұмытып кетіппіз. Рахмет айтқаныңызға. И мына жерде 2, и мына жерде 2 болады. Болт. Тек қана осы жерден жедік. Так, сұрақтарыңыз бар ма, әріптестер? Мына бізде соңғы есеп болды. Осымен сабағымыз бітеді, марафонымыз бітеді. Барлықтарыңызға енді рахмет, қатысқандарыңызға. Енді қолымнан келгенше тәжірибемен бөлісуге тырыстым. Бұл енді олимпиаданың ең бастапқы деңгейіндегі есептер. Ал әлі бұдан кейін де күрделенетін болады. Жалпы енді ары қарай менімен бірге дамыйым, осы олимпиадалық есептерді үйренем десеңіздер, бағана айтып кеткендей, олимпиада курсына жазылсаңыздар болады. 5-ші маусым бізде сол 3-ші поток басталады. Егер олимпиадалық есептер қиын, мен мектеп программасын меңгеріп алуым керек, ұмытып қалдым десеңіздер, онда квалтест курсы бар. Нөлден бастап үйреніп шығасыздар. Ал мен енді олимпиадаға деңгейім сай ма, сай емес па, деңгейімді анықтағым келеді десеңіздер, мен бағана айттым, диагностикалық тест бар. Сол диагностикалық тест тегін, соны өтіп, өз деңгейіңізді көрсеңіз болады. Яғни олимпиадалық есеп курсқа қатысқан дұрыс па, жоқ әлде кішкене деңгейді көтеру керек па деген сияқты. Сізге басқа уақытта да жеке хабарласып тұруға бола ма? Иә, әрине, мен барлық кісіге ашықпын. Мен WhatsApp номерін жазып қойын, егер жеке қолым болсағанда жауап беруге тұрсам, осы номерге жазып, сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Рахмет, Жанна Тапай, сіздерге де
Сәттілік тілеймін, табыстар тілеймін. Рахмет, Гүлсәр апай. Рахмет, Чимангүл апай. Енді апайлар, ағайлар да бар араларыңызда. Енді бұйырса, 42 айынан бастап оқушыларға арналған жаңа олимпиадалық курсымыз бар. Оны мен сіздерге өткенде айтқам. Жылдың соңында, мамыр айында жаңа Қазақстан білім олимпиадасы болады. Кәдімгі республикалық деңгей білім және ғылым министрлігінің жаңа бекіткен олимпиадалардың тізімінде бар. Сонымен қатар юниорский олимпиада, жасөспірімдер олимпиадасы бар. Соған оқушылар дайындайтын болады. Оған тек қана 7-8 сыныптар ғана қатысады. Басқа сыныптар қатыспайды. Яғни 6 бітірген оқушы және 7 бітірген оқушылар ғана. Егер енді оны 42 айында сол жайлы хабарлассаңыздар болады. Ол жерде орын саны шектеулі. Енді ол жерге көп оқушы алмаймыз. Максимум бір 20 оқушы ғана алатын шығармыз. Одан артық көп алмайды. Так, тестті мен Google Classroom-ге жүктеймін. Сол жерден кіріп тапсыра бересіздер. Так, нәтижесі енді қазір сіздерге үй тапсырмасы беріледі. Нәтижесі бұйырса жексенбі күні кешкі сағат 8:00-де кездесіп, сол жерде жеңімпаз топты айтатын боламын. Және де бүгін тапсырманы орындаған мұғалімдерге сіздерге бағанағы уәде берген 369 форма және теориялық жинақты тегін беретін боламыз. Тест Google Classroom-ға жүктеймін, сол жерден тапсыра бересіздер. Рахмет барлықтарыңызға. Сіздерге де зор денсаулық тілеймін. Ауырмаңыздар. Денсаулық ең басты нәрсе ол денсаулық. Деңгейіміз көтереміз, нетеміз деп жатырмыз ғой, бірақ шынымен де денсаулық өте маңызды, әсіресе қазір вирустың өршіп тұрған заманда. Сол себеп денсаулықтарыңызға берік болыңыздар, мықты болыңыздар, ауырмаңыздар. Сіздер бізге керексіздер, өйткені сіздер білім бермесеңіздер, Қазақстанның білімі төмендеп кетеді. Сол себепті ең бірінші басқаларын білім, әйтеуір ең басты әйтеуір ұстаздарымыз ауырмасын, ұстаздарымыз аман болсын. Сол кезде білім деңгейі де көтеріледі, экономика да көтеріледі, барлық көтерілетін болады. Рахмет барлықтарыңызға. Сау болыңыздар. Бұйырса жексенбі күні енді марапаттауда кездесетін боламыз. Сау болыңыздар.